Chiaro. Қайырлы күн. Келесі сабағымызға қош келіпсіздер. Бүгінгі сіздердің сабақ өткізетін оқытушыларыңыз Жанар Әлмұхамедқызы. Қожа Ахмет, Ахмет, Бибисара, Ақтоты, Қырғызстан, Қазақстан, Қарақалпақстан, Бурабай, Жаңақорған, Сарыөзек, Жетіқарақшы, Шолпан, Ұлытау. Яғни, өздеріңіз түсінгенде бүгінгі сабағымыздың аты жалпы есімдердің емлесі. Ондай болса, бүгінгі сабаққа қош келіпсіздер. Ахмет Байтұрсынұлының сөзімен айтқанда, жалқы есім нәрсенің дербес өз басына ғана қойылатын есім. Бірінші тапсырма. Төменде берілген кісі есімдерінен емлесі бойынша қосымша жалғап жазыңыз. Яғни, мәншүк сөзіне барыс септігін қосасыз. Мәншүк Маметова сөзіне барыс септігін қосып жалғайсыз. Арман Бердалиевке ілік септігін қосып жазасыз. Нартай Рымжанов сөзіне ілік септігі. Серік Сапиевке табыс септігін. Дана Нұржігіт сөзіне шығыс септігін. Ахмет Дәлеліп сөзіне жат септігін қосып жазып көрейік. Өздеріңіз байқап отырғандай, барлық берілген сөздер жалқы есімдер. Өте жақсы жазып болсаңыздар, жазған жазбаларыңызды тексереміз. Яғни, мәншүкке. Келесі сөзіміз Мәншүк Маметоваға. Арман Бердалиевке. Келесі сөзіміз Нартай Рымжановтың. Серік Сапиевті. Дана Нұржігіттен. Келесі сөзіміз Ахмет Дәлеловты. Сіздердің де жазбаларыңыз дәл осындай дұрыс болып деген ойдамын. Бұдан шығатын төмендегідей ереже. Яғни, кісі аты, әкесінің аты, тегі әрқашанда бас әріппен жазылады. Мәселен, Қасым Нұрғалиұлы, Әбілқасым. Келесі Айна Көз, Жамбылғызы, Шөкеева. Кісі есімдеріне және ов, еп жұрнақтарымен аяқталған кісінің тегіне қосымша түбір сөздің соңғы буынына сәйкес үндесіп жалғанады. Яғни, Әлиханның.
Гүлімнің, Асанбаеваның, Иманғалиевке, Нәбиевке. Өздеріңіз байқағандай, жуан болса жуан, жіңіске болса жіңіске болып шыңғанады екен. Ескерту, соңғы буыны ә мен аяқталған кісі есімдеріне қосымшалар тек жуан жалғанады. Қайталап айтам, соңғы буыны ә есімен аяқталған кісі есімдеріне қосымшалар тек жуан жалғанады. Яғни, күләшқа, күләйдән. Екінші тапсырмаға назар аударайық. Жалпы есім мен жалпы есімді тауып, екі бағанға бөліп, жаңа әліппемен жазыңыздар. Мәтініміз екі ақ сөйлемнен тұрады. Яғни жалпы есімді бір бөлік, жалпы есімді бір бөлік жазамыз. Мәтініміз Қаныш Имантайұлы жеріміздің қазына байлығын ел игілігіне жаратуға дәнекер болған биолог барлаушы. Қазақстан Евразия құрлығының тура ортасында тұрған жас мемлекет. Мәтіндегі барлық сөздерді жалқы және жалпы есім бағандарына бөліп жазамыз. Жазып болсаңыздар, жазған жазбаларыңызды тексерейік. Яғни жалпы сөздеріне Қаныш Имантайұлы, Қазақстан, Евразия деген барлығы басарпен жазылған сөздер жазылды деген ойлаймыз. Жалпыға жерлеріміздің қазына байлығын, ел игілігіне жаратуға тәнекер болған биолог барлаушы тура ортасында тұрған жас мемлекеттер деген сөздер болып тұрады. Өздеріңіз байқап отырғандай, яғни жалпы есімдердің барлығы сөйлемнің басы болсын, ортасы болсын, бас әріппен жазылады. Ал жалпы есімдер әрқашанда кіші әріппен жазылады. Ережеге назар аударайық. Екі немесе бірнеше түбірден қосылып жасалса да, қазақ тілінде кісі есімі бірге жазылады. Мысалға, Төре Мұрат, Әбіл Қасым, Батырбек, Жанайкерім, Бексат және тағы басқалар. Кісі есімдері сыңарларының жігіндегі дыбыстар айтылымына сәйкес жазылады. Яғни айғыз. Біз айқыз демейміз, айғыз дейміз. Жан келді. Қара көз. Байғазы. Және тағы басқалары. Сонымен қатар араб, парсы тілінен енген кісі есімдері қазақ тілінің дыбыстық заңдылығына сәйкес жазылады. Үсқап, ұрысжан, ұсмайыл, ұсмагүл, Мұхамбет және тағы басқалар.
Тарихи тұлға есімдеріндегі көмекші сөздер сөз басында бас әріппен, сөз ортасында кіші әріппен, дефис арқылы жазылады. Өзімізге танымал, яғни әл-фараби. Өздеріңіз көріп отырғандай, ортасында әліміз басып кіші әріппен жазды. Әбу Насыр әл-фараби. Ал ертегі миф кейіпкерлерінің аттары бас әріппен және бірге жазылады. Мәселен, Саққұлақ. Желаяқ, таусоғар, жестырнақ. Өздеріңіз көріп отырған қазақ ертегілерінің кейіпкерлерінің аттары. Сонымен қатар құрамында би, ата, ана, батыр, абыз, ақын, бахадүр, хан, сері, сал, султан, қажы, сұлу, бегім, ханым, мырза сөздері бар ұлттық мәдени қоғамдастық. Танымал кісі есімдерінің алдыңғы сыңары бас әріппен, екінші сыңары кіші әріппен бөлек жазылады. Олай болатын болса, үшінші тапсырмамызға көшейік. Мәтінді жаңа әліппемен көшіріп жазыңыз. Жалқы есімдерді тауып, емлесін түсіндіріңіз. Яғни берілген мәтінді латын әліпбиімен жазамыз. Жалқы есімдердің жазылу ережесіне еске түсіреміз. Яғни бұл жердегі Қазақ, Жәнібек, жаңа айтып кеткен әл-фараби, Бұқар жырау, Абылай хан. Ережеге көңіл аударайық. Дәстүрлі мәдениетте ерекше орын алған кісі есімдерінің алдында қолданатын тұрақты эпитеттер әрқашанда бас әріппен жазылады. Яғни Қыз Жібек, Мәшһүр Жүсіп, Қаз дауысты Қазыбек би, Жаяу Мұса. Және сонымен қатар географиялық және астрономиялық атаулар бас әріппен жазылады. Алатау. Өзіміздің Жетісу. Ертіс. Күн. Ай. Шолпан. Үркер. Қосарланған жерсу атауларының екі сыңары да бас әріппен дефис арқылы жазылады. Өзіміздің қорығымыз Ақсу Жабағылы. Сайрам Өкен. Мұхит, Асу, Арал,
құм тағы басқа сөздермен келетін жер су және астрономиялық атаулардың бастапқы сыңары бас әріппен жазылады. Қара теңіз, үнді мұхиты, киік асуы, ұялы, аралы. Тұрақты анықтауыш арқылы қалыптасқан күрделі жер су атауларының екі сыңарда бас әріппен және бөлек жазылады. Мәселен, Кіші Азия, Орталық Қазақстан, Қиыр Шығыс, Таулы Алтай. Күрделі жер су атаулары бас әріппен түбір тұлғасы сақталып, біріктіріп жазылады. Мәселен, Арал Төбе, Үш Арал, Талдықорған, Бетпақдала, Марқакөл. Үйге тапсырманы түсіріп алайық. Яғни, екі бағанда берілген сөздерді күрделі жер су атауларын жасап, жаңа әліппемен жазамыз. Яғни, оң жақ бағандағы сөздерді сол жақ бағандағы сөздермен біріктіріп, жердің судың аты екендігін анықтап жазамыз. Үй тапсырмасын түсіріп алғандарыңыз дұрыс болады. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі жүздескенше бай қуатты болайық.